Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін кеше уәде еткендегідей қайнатпалы крем дайындаймыз, яғни заварной крем. Ең алдымен видеоны соңына дейін көріп, менің каналымның ары қарай дамып жылжуына көмектесіп, тіркеліп, каналыма лайк, комментарий жазып отырыңыздар. 2 жұмыртқаны ыдысымызға жарып, үстіне 200 грамм шекерімізді саламыз. Жвенчикпен жақсылап араластырып аламыз. Картоп крахмалын немесе кукуруз крахмалын алмастырсаңыздар болады. Тіпті болмай жатса, он пайдалансаңыздар да болады. Мен 40 грамм картоп крахмалын өлшеп салдым. Венчикпен жақсылап араластырамыз, түйіршік қалмау керек. «500 грамм сүтті газға жақсылап қыздырып алып, жартысын крем дайындап жатқан ыдысымызға құямыз. Кремді араластырып отырып, қайтадан сүтке құямыз. Осылай газдың жанынан кетпей, астын жай қойып, газдың араластырып отырамыз. Түйіршік болып қалмау керек. Және шамалы қоюланған кезде 100 грамм сары майымызды салып, тағы да араластырамыз. Міне осындай қоюлығы осындай болу керек. Сол кезде газдан түсіреміз. Басқа ыдысқа құйып, суыған кезде осылай тортымыздың арасына жағып пайдалансаңыздар болады. Бұл крем Вупи пай, красный бархат деген торттарға жарамайды. Бұл эклер, Наполеон, медовый торттарына өте жақсы крем. Жасалу жолы өте оңай. Жасап көріңіздер, және тортқа әдемі дәм береді. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Гүлнұр Темировна.